Қызылорда облысының 60% ауылда тұрады. Олардың 90%-на жуығы егінмен айналысады. Жыл өткен сайын диқандар үшін су тапшылығы қолбайлау болып келеді. Осы ретте бүгін Сырдарияның Жаңақорған ауданындағы бөлігіне үрлемелі бөгет пайдалануға берілді. Ұзындығы 105 метрлік үрмелі бөгет резинге маталы полимер пленкалы синтетикалық материалдан жасалған. Биіктігі 3,5 метрге үрленетін тоспа беріктілік, иілгіштік және бүтіндікті сақтай отырып судың деңгейін көтереді. Дария арнасына су аз құйылатын жаз мезгілінде гидроқұрылғы іске қосылып, нәтижесінде Келінтөбе каналы толтырылып, маңайдағы 40 мың гектар егіс алқабына су жеткізіледі. Бір жағынан жаңа мынау Келінтөбе каналының деңгейін көтеріп беру, екінші жағынан мына өзі үйінде мұз тіреледі. Сол мұз қазір тірелмейді деген есепте, біздің жобалаушылар да бәрі сонда есепте алып отыр. Негізгі жоба бойынша өзі мынаның Yeni 6 metre bol grup. Yani bizde 20 metre. Sebebi biz önce nıkta batırmız. Keyin kaup dönbesin. Yeldi mekende almasın dep. Deryanın bu gözümüzleri öte kıyındık başı aytına raz. Ötkene oğay emez. Ayta gətirdiğimiz gerek. Bu kuruluş. Armeli su atkızı kuruluşa. Öte az dünya yüzünde. Мына СНГ дейміз, бұрынғы мемлекеттерде бұндай үрмелі құрылыс жоқ. Үрмелі бөгет негізгі мерзімінен ерте 10 айда салынды. Гидротехникалық құрылыстың ашылу салтанатына Қазақстан Республикасы қоршаған орта және су ресурстары министрі Нұрлан Қаппаров бастаған су мамандары қатысып, нысанның тиімді тұстарына тоқталды. Маңызды объект іске қосылды. Платинаның салуға біздің министрлігіміз 1 миллиард қаражат бөлген еді. Бұл жобаға жылына 500 миллион кубометр суды үнемдеуге көмектеседі. Облыста 224 мың гектар су орман жері болса, оның 179 мың гектары инженерлік жүйемен тексерілген. Биыл жылы 177 мың гектарға егін орналастырды. Ауылдың жағдайын көтеріп кету үшін бізге осы судың тапшылығына байланысты Орта Азияда ол жағдай. Біз осы мына үрмелі су бөгетінің құрылысына өте мүдделі болдық. Осы жобаны бүгін іске асырғанына қуанып отырмыз. Кенезесі кепкен арық атыстар бойына тіршілік нәрін жеткізетін мұндай үрмелі бөгет келер жылы Шиелі ауданында да салынбақ. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда.